шымкентте қоғамдық орындарды ластағаны үшін 13 мұнға мыңға жуық тұлға әкімшілік жауапқа тартылды қаланы таза ұстау бұл санитарлық талаптарға емес сонымен қатар мәдениеттің белгісі аталған бағытта полицейлер жалпыға ортақ пайдаланылатын орындардың ластануына байланысты тәртіпті қадағалау мақсатында ұдайы профилактикалық іс шаралар жүргізеді айта кетейік саябақтарды скверлерді ластау оның ішінде белгіленбеген орындарға коммуналдық қалдықтарды тастау заңнамаға сәйкес бес айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға алып келеді қаланың тазалығы әдемі эстетикалық көрініс қана емес сонымен қатар біздің денсаулығымыздың кепілі